завал. Я. Жас әнші Назарбек Оразбековтың бұл туындысы дәл осылай аталады. Дене түршіктірер бұл сөзді өнер иесі себепсіз таңдамаған екен. Завал ол өзімнің іштегі, халыққа айтқым келген іштегі өзімнің ән ретінде, ән арқылы жеткізім келген өзімдегі іштегі шерім. Шер тарқатқан Назарбектің бұл дүниесі көрермен көңілінен шықты әрине. Өмірдің ақ қарасын анықтайтын аталмыш туындының бейне баяны тегін түсіріліпті. Ән шығар кезде ғалым Асылов деген жігітке барып тыңдатқанда, ол жігіт өзі тыңдап отырып, мен саған бейне баян түсіріп берейін деп, өнер үшін қолдау көрсетіп, ол жігіт туралы айта кететін болсам, көптеген еңбегі бар, қазір кино түсіріп бастап жатыр. Жаймен. Және де ол Блэкстарға, Натан деген проектіға бейне баян түсірген жігіт. Осылай Назарбек Тиматимен теңесіп жатса, бір атаның баласындай, бес саусақтың саласындай болып ән айтқан ағайындылар тобы жақында бейнеклип түсірді. Өнер иелерінің бұл еңбегі тікелей жанкүйерлерге арналған екен. Линиясы бар, өзінің сюжет линиясы бар. Ол жерде біздің тыңдарманымыз, жанкүйеріміз бір қыз болады. Ол біздің жаңағы шығармашылыққа қалай айтсам болады. Армандап жүрді, бізбен кездескісі келіп жүрді деген сияқты. Соңында өзінің арманына жетеді. Осылайша бейнебаянның сюжеттік желісін жайып салған жігіттер дәл осы туындыны түсіру барысында қолайсыз жағдайдың құрбаны атаныпты. Бір студияны жалға алғанбыз 2 сағатқа. Түсіріп жатырмыз. Енді бейнебаян білесіздер ғой, 2 сағатқа созылады, 3 сағатқа, 4 сағатқа созылады. Созылып жатқан кезде бір ана жақтан бір көкеміз келіп, сол жерде жұмыс істейтін кісі, "Болды, уақыт болды, уақыт болды" деп кәдімгі айғайлап қоймайды. "Көке, аға, 5 минут, 10 минут, көке, анау түсінбейді ана кісі." Түйтір қызықтар болған, ыңғайсызданып ішкене. Қобыздың қоңыр даусымен тыңдарман жүрегіне жол тартқан асыл тобы да Ардақ Балажановамен бірігіп, әлемді сүй әніне бейнеклип түсірген. Клиптің режиссері Валерий Задарновский. Айта кету керек, қыздар тек осы режиссермен жұмыс жасауды үрдіске айналдырған. Өте сапалы техникамен түсірілген тамаша туындыны жақын арада Хит ТВ арнасынан тамашалай аласыздар.